Ortalık Asya memleketlerinin birinci parlamentaralık forumuna katılımcılar Türkistan'a jinaldı. Forum Kazakistan'ın bastamasımen alğaş rete uyumdastırılıp otur. Oğan 5 elden delegattar katsat. Kün tertibinde ortak her türlü saladağı birneşe mağızdı mesele qaralat. Ortalık Asya elder arasındağı ıntımaqtastıktın elimiz üçün qanday paydalı tustarı bar, tilşimiz aytsın. Ortalık Asya memleketlerinin birinci parlamentaralık forumu osı zalda ötödü. Munda hazır uyumdastıruçular konaqtardı karşı aluu üçin soñgu dayındık jumıstarın pısıktap jatır. Barlığı öz orında boluu tiyis. Orındık mikrofon ilinген tuularda min bolmauı kerek. Ertең bul alaңда forumның негізгі отырысы өтеді. Оған Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Түркменстан парламентшілері мен сарапшылары қатысады. Олар бұрында кездескен, бірақ басқа форматта. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл жолы көтерілетін мәселе өзгеше болмақ. Orta Asya elleri için әрине өзекті мәселелер аз емес. Шынымен де су мәселесі бар, әлеуметтік мәселелер бар, саяси экономикалық басқа да мәселелер бар дегенмен оларды шешу үшін тек қана үкімет қана емес, тек қана мемлекет басшылары ғана емес, қоғам ғана емес, әрине депутаттарды бірге жұмыс істеуге дайын екенін өзіміз қазір көріп отырмыз. Орталық Азия елдерінің татулығы өңірдің дамуының кепілі. Түркістан қаласында өтетін форум депутаттар арасындағы байланысты арттырып, елдердің саяси экономикалық әріптестігін нығайтады. Саясаттанушы Әділ Кәукенов осындай пікірде. Әлемдегі геосаяси қақтығыстар қарқын алған уақытта көршілес елдердің бірлігі өте маңызды. Сарапшының айтуынша, Өзбекстан мен Қазақстанның ұстанымы Орталық Азияның өзге елдер үшін достықтың үлгісін көрсетіп отыр. Понятно, что мындай форумдар барлық елдің келісімімен ұйымдастырылады. Бұл бірлікті көрсетеді. Парламент заң шығарушы орган болғандықтан заң аясындағы байланыс достықтың артуына әсер етеді. Өткені өткен жылы мемлекет басшылары осындай келісімге келген. Соның нәтижесінде мындай форумның ұйымдастырылуы үлкен қадам. Форумның қорытындысы бойынша ең маңызды құжат Түркістан декларациясы қабылданады. Сарапшылар декларация алдағы кезеңде Орталық Азия елдерінің парламентаралық ынтымақтастығы үшін берік негіз болатынын айтады. Бұндай форум алдағы уақытта көрші елдердің барлығында өтеді деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, алқалы жиын мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың өткен жылғы шілдеде Орталық Азия мемлекеттері басшыларының 4-ші консультативтік кездесуінде айтқан бастамасына орай ұйымдастырылып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы.